Дусларым, бізге әне әкиятләр елі тапшырында сізнің білян ұшырашуыбызға бүгін бек шатбыз. Тағы да матур бір әкият әзірләп қойдық. Бір әркімге ашуланғаныңыз болды мы? Я болмаса сізге өпкәләгәннәрі? Бүгінгі әкият тә ашу хам оның зарары хақында болыр. Ашуланыр біз, өпкәләр біз, ләкін негізді дусларым, өзі бізге зиян кетірір біз. Бүгінгі әкият тә нәқ шуның тұрыда болыр. Күнбағы шешегі құяшқа қарап өсе. Дүрісірегі құяшқа қараса ол, тағы да зұррақ өсер еді. Күнбағыш шешегі құяшқа ашуланса, өзіне зиян кетірір мекен? Әйді әгізәлі дұсларым, анысын біргәләп қарық. Күшкіне ғына матур бір жерде зұр бір күнбағыш басуы бар еді. Басудағы күнбағыш шешекләрі уянар-уянмас құяшқа қарылар. Қияш таларыны күруге бәқтіннен тағында яқтырақ яна еді. Қияш қоя барса, күнбағыр шешеклері де шында бұрылалар еді. Ертелерінің бірсінде күнбағыр шешеклері ғадәттегіше қияш нұрлары білен бірге ояндылар. Ең бірінші болып, «Хайырлы ерте!» дейділер. Аннары шотланып үндәштілер. Ис киткеш, яны һәр тарафка нурларыңны шештең. Син булмасаң иртәләрен бик авыр уяныр идек. Кыяш таларга һәр вакыттагыча йылмайып җавап бирде. Хәерле иртә. Һәр иртә сезне күрүемә мин дә бик шатмын. Кыяш шулай дип әйткәндә, көнбагыш чәчәкләре аңа карап тора иде. Ләкин араларыннан бер саны күрмәй иде. Алдында торган чәчәкләргә эндәште. Уф! Бірас шеткерек кеті алмасыз мүсіз? Күяшны көріп болмай, қойшыннан берлі көрерге маташам. Аннары күяшқа әндәште. Күяш абай, бұрдыңнан бірас ардым. Сені көріп бек ауыр, мен сенің білен танышырға әтілейм. Лекін күяш аны ешітмәді. Шынки күнбағыр шешегінің тауышы күяшқа барып ерішмәді. Күнбағыш шешегі күяшының өзіне не ешін жауап бермегенін аңлай алмады. Іштіп те жауап бермеді деп ойлады. Шуның үшін күяшқа өпкәләді. Шул күннен башлап, күяшқа һеч қарамады. Ләкин бұлар хақында күяш һеч бір нәрсә білмәді. Мин бір кішкене күнбағыр шешеге. Күяш менің білән неге сөйләшмәді? Мин башқа бір қойшындаңа қарамаяшақмын. Аңа һәр шак ашулы булашақмын. Шул вақыттан күннәр үсті. Сыңырақ атналар, бар күнбағыш шешеклері бик зур болып өстілер. Әмі біздің күнбағыр шешегі кішкене қалды. Күнбағыш басуында аны көбі кішкене шешек башқа юғ еді. Бір күнні күяш өсмей қалған күнбағыр шешегін көріп алды да шулай ебіндәшті. Исән ме? Кішкен ту? Сен неге шулай нәне болып қалдың? Бұ вақытқа қадар өсерге тигеш едің бейт? Неге шулай керіленесің? Өсер ішін меңа бірді қарамайсың? Нәне күнбағыр шешегі оңа жауап берді. Мен сеңа өпкәләдім! Дейді. Оңламадым, дейді күяш. Неге өпкәләдің? Оңлатшы. Сені өпкәләтірлік нәрсе шләдім сұң мен? Кішкене күнбағыр шешегі дауам етті. Бір неше отны әлік сен меңа ықтибар етмәдің. Мен сеңа дәштім, дәштім. Сен бір де жауап қайтармадың. Хәм мен сеңа өпкәләдім. Шуңа күрә, езіңе дә башқа қарамадым. Күяш күлерге тұтынды. Әмі мен сені ешітмәдім. Яғни, мен мұны мақсус ішіләмәдім. Күнбағыр шешегінің есі кетті. Мен бит ойладым. Күяш дәуам етті. Қарайынды, көрдің мі? Ялғыш, бір аңлашылмаушанлық арқасында көп кішкене болып қалғансың. Мен ауып келіп өзіңе зиян кетіргенсің. Күнбағыр шешегі бұрышылып сұрады. Енді қазір нәрсе болашақ. Башқа өсмем ме енді? Өсіп башқа дусларымны көп жете алам ме енді? Күяш илмайды. Білгілі, өсе алырсың. Лекін мұның үшін сеңа бик тырышырға керек болашақ. Езің білен гіл меңа қарап тұрырға тиешсің. Сабыр ғына күтерге тиешсің. Шул вақытта ғына дусларыңны көп жете алырсың. Күнбағыр шешегі
күйаш күшқанша шәді. Үсе башлады. Бір не қадар уақыттан сың дусларын көп жетті. Басудағы барлық күн бағыр шешеклері де зұрайдылар. Желескенде біргеліп, оңға сұлға шайқалдылар. Қой уақытта қолға қол тұтышып, жырладылар. Біз күңілі күн бағыр шешеклері. Тісіміз нәк құяшны күш екілі. Құяш нұрлары жылыта әр жеріні. Құяшқа қарап өсе біз юғарыға. Қолға қол тұтышып, басуда күңіл ашабыз. Құшылар жырыға құшылса, тағында шатланабыз. Күн бағыр шешегі өзінің қатасын аңлады. Біз де қой вақыт шушындай қаталар ясарға мүмкін біз. Әйінде өзі біздің ялғышыбызны аңласақ, біз аны тез вақытта түз өтеді алырбыз. Күн бағыр шешегі сұңынан өзінің қатасын аңлады. Ашуланып үріп, өзінәгін әзіян кетірді. Дұстларым, сіз де ұнытмағыз. Үш күннен артық өзігізді ашуны сақлап үрірге ярамай. Шының білен матур әкиетіміз ақырына да яқынлашты. Аллах тағала сізге жан тынышлығы берсін. Әссәләмі ғалейкум, бәрәхмәтуллахи вә бәрәкәтуху.